Жасмин, тұр. Жасмин. Мама. Сәлем достар. Бүгін біз далада қалып қойдық. Өйткені бізде лифт жасамай қалды. Сәлем достар. Иә, біз далада қалдық. Ішіміз қаласың. Бұл ешқандай пранк емес, ешқандай өтірік емес. Басшы лифті. Біз далада кішкене серуендеп келіп едік. Лифт жасамай тұр. Далада болмамыз ба? Біз лестницамен көтерейін десек, тәуекел ұйықтап жатыр коляскада. Не істейміз? Не істейміз енді? Далада ойнаймыз. Папа біздің папамыз келеді. Лифті жасамай қалды. Достар, Бұл жақта тәуекел. ішінде адам болса ше. Лифтінің ба? Иә, кстати, лифттің ішінде лифт жасамай қалғанда көп адам қалып кеткен, иә? Мен қорқып отырмын достар, мен алдында Бас қоршы? күнені қорқам, анам ступенькада күтеді. Шына баламен ғой бізде. Аха, бала жылайды ғой. Онда не істейміз, далада біземіз, иә? Достар, Енді далада қонамыз жүріңдер. 24 сағат далада деген. Кеттік ал, жүріңдер далаға. Енді амал жоқ, не істейміз енді далада. Папа келеді ғой. Ал бізде мына жақта лестница. Лестницамен 8-ші этажға дейін көтерілу керек. Білмеймін, лифт жасағанша, бірақ уже кешкі 9-10 болды. 9-10 болды. Бірақ 10-ші этажда тоқтаған ғой лифт. Қорқынышты бар, ona қорқыныш қой. Енді далада қарындарың ашып тұрма енді? Иә. Онда далада тамақ ішеміз енді қазір. Шын біліне қарны ашып тұр менің. A few moments later. Ертең сабаққа дайындалу керек. Сыртқа шыққанбыз 1-2 сағат серуендеп келейік деп. 2 сағаттай далада жүрдік, и такта тоңып, керек заттарымызды алып. Далада ешкім жоқ, кешкі сағат 9. Істейміз енді. Уақытымызды өткізейік деп, балдар кішкене ойнап алсын деп тұрмын. Қолдар тоңып кетті. Молодец! А мен секіремін. Олай сырғанай алмайсың ба не? Неге? Қолға. Давай онда. Бір, Я супер выходи. Достар. Өзге тез лайк басып, лифті ашып беріңдерші. Ой, даладан тамақ заказ беріп жейік ал. Ең сүйікті затымды мынау қараңдар, қарап тұрыңдар. Сүйікті затым. Ойбай, кешіріңдер. Достар, бүйтіп жасым еді. Достар. Ужас. Мама. Не істеп жатсың сен? Далада қалған жаман екен, я? Қайны тарағы жас кетіңіздер. Кім далада қалып қалды? Шынымен. Негізі далада кеше ғана Жасмин айтып жүреді. Мама, видео түсірейік, далада қалып қандай? Далада қалып қалдық деген видео түсірейікші деп еді. Міне, сендерге далада қалдыңдар. Иә. Палаткалық. Енді қайттық. Достарынан қарас.
Ал өнерлеріңді көрсетіңдерші онда. Қандай өнерлерің бар? Айлин ән айта алады, сен билей аласың. Алай. Мен айтайын ба? Аха. Оқуда озат боламын. Кстати, Білімін тас толамын. Мектепке бар күн сайын. Тек қана бестік аламын. Оқуда озат боламын. Білімін тас толамын. Мектепке бар күн сайын. Тек қана бестік аламын. Оқуда озат боламын. Қашында тылдай талабым. Тәртіпті бала атанып, бәріне үлгі боламын. Молодец! Кстати, достар, Айлин бізде әліппемен қоштасты. Енді қандай тіл? Ана тілі. Ана тілі келеді екен, бізге. Жоғарғы әліппе бар ғой, басқаша да. Ал ана тілі дейтін бір беті бар ғой, ана тілі бар ғой, 1-2-3 бет бар ғой, әліппе дейтін бір бет болса, ал ана тілі дейтін 2-3 бет. Түсінбедім. 2-3 бет қана ма не? Жоқ, 2-3 бет дегенде бар ғой. Бір сабақ, мысалы қазір 59 сабақта, сода 3 бет тұрады. Мысалы 59 сабақта елестетті. 59 сабақта, мысалы 2-ші тапсырма, 3-ші, 5-ші, 6-ші, 7-ші, 8-ші, 9-ші тапсырмалар бар ғой. Әр бетке бет таралған. Көп бет. Бір сабақ 3-4 беттен тұрады, я? Түсіндік. Ал, енді дауыс сендерге онда сұрақ. Достар, біздің папамыз келді. Бізге көмектеседі. Қазір үйге барып бұл тапсырманы аяқтаймыз. Әліппені жақсы бітірді ма? Тәуекел жатыр жоным менің. Ал, достар, біз әлі күтіп тұрмыз. Оға дейін бір ойын ойнайық, я? Лифттің жөндейтін шақырдық. Даладан тоңып кеттік. Енді қазір бағана әліппемен қоштас деп айттым, я? Олай болса қазір әліппемен қалай қоштас деген, әліппеден жақсы түсінді ме екен, білді ме екен, соны қазір сұрақ қоятын боламыз. Даусыздарды, я? Я. Сондай челлендж ойнаймыз. Уақыт өткізу үшін, я? Дауссызды айтайын бірінші. Д, дауссыз. Г, дауссыз. Әріп қой соны, дауссыз. Я, мен айтайын. Так, Б. Б, дауссыз. Г. Г, дауссыз. О. Дауыстан. У. У. Уман. Кейде дауссыз, кейде дауыстан. Молодец. Я. Я. Ю, я, йо деген. Алай. Қосарлы. Дұрыс, қосарлы. Негізі, достар, ю, я, йо деген әріпті өтірткен кезде Айлин сабаққа бара алмай қалды. Алып қалды, я? Ал, оны қосарлы. Қосарлы дыбыс деп айтамыз, я? Папамыз шыдамай кетіп қалды. Ал. Папаға бұрысы басайды. Папамен бағын береді мен. Пап. Мен де барам. Ай, бет қоқсы да ғой. Кете берсін, қорқады ол. Подезін. Әйтетсін. Пока. Пока. Ал, енді саған көбейту кестесін қояйын, я? Ал, достар, көбейту кестесін сұрақ қоятын болам. Бұл негізі 4-ші класс. Білетін шығарсыздар бәріңіз, я? Мен өзім жоғары класста жаттағым көбейту кестесін. Мен 3-ші класста. Қалынан жаттадым. Иә. Қалан деген қосымшадан жаттады. Блин, біз уақытымызды өткізе алмай жатырмыз. Лестницамен кетті папасы мен Айлин екеуі. Біз енді күтеміз. Потому что мен коляскада тәуекелді көтеріп жүргізуге болады, бірақ ұйқысын қимай тұрмыз. Ашып кетемін.
Ал, кеттік па? Бастаймыз ба? Айтпа. Чечердегі 8-ің. 56. 6 жердегі 6-ың. 36. 5 жердегі 8-ің. Достар, дұрыс айтып жатырмадың, комментарияға жазып кетіңдер. Ал 6 жердегі 8-ің. 48. Так, жердегі 7-ің. 49. 8 жердегі 9-ың. 72. 72 ма? 5 жердегі 5-ің. 25. Мен бар ғой. Бәрінші көбейту кестеден жаттағаным. 25. 5. Жоқ, 5 пен 5-ті, 6 мен 6-ны, 7 мен 7, 8 мен 8, 9 мен 9 бірінші очередь табағам ғой. Мен болсам бірінші бар ғой, 2 мен 5 жаттағам. 5, өте оңай, 5, Мысалы, 5-тен 40 па, 5-тен 45. 5-тен көтереміз. Я. Так, молодец, біледі екенсің, сен негізі бар ғой. Саған көбейту кестесін қойып, өзім дұрыс па, бұрыс па білмей тұрмын. Комментарийға жазыңыздар. Неше? Шығып отыр. 4 жердегі 8 ұмыт қалдың ба? 30? 32. Иә. Ой, не істейміз, а? Достар, біз әлі жүрміз далада. Жасмин уже ұйықтап қалды. Далада ұйықтап жатыр Жасмин. Бедненькая. Не істеймін? Жасмин, тұр. Жасмин. Жасмин. Тұрсай. Мама. Тұр. Не жақтан? Даладамыз ғой. Ойбай, ұмыт кеттім ғой. Әлі далада жатырмыз. Ешқашы ашылмады ма? Әлі ашылмады. Сен ұйқыдан тұрғаннан кейін ұйқың қанып тұрған сияқты ғой, а? Ұйықтамаған адам сияқты болып тұрсың ғой. Кетсің подесін жоғырып кеттім. Жүр. Қой кеттік. Подезе тұрайық. Ойбай, мама мен ұятпасаң, бомбы жасап жатыр ғой. Иә, сен далада ұйықтап қалайын дедің, иә? Біз үйге кірдік. Жандарым қызарып шаршады. Айлин папасымен кіріп кеткен. Жасмин менің қасымда қалды. Үстінің бәрі шаң болды. Сен мана неде ұйықтап қалдың ғой? Скамейкада содан шаң болған шығар, иә? Мама ұйықтап қалма не? Иә, скамейкада ұйықтап қалды. Біраз Өтір айтқандар. шын айтам. Мама көрсетші ме? Қазір видеодан көрсетем. Шыдамайым деді, ұйқым келіп тұр мама деді. Содан лестницада ұйықтады. Оны көрсетші ал. Қазір көрсетем.